Шымкенттегі жаңа талап ауылын қаламен жалғап тұрған көпір құлады. Бірнеше жыл жөндеу көрмегендіктен тіреулері ескіріп, үстіндегі салмақты көтер алмай ортасынан опырылып түскен. Енді автокөлік тұрмақ, жаяу жүргіншілер арғы бетке қатынай алмай қиналып отыр. Толығырақ тілші тарқатады. Шымкентте көпір құлап тұрғындардың жүріс тұрысы қиындады. Қаламен жаңа талап елді мекен жалғап тұрған өткелге тұп тура 50 жыл. Апатты жағдайда деп танылса да 2008 жылдан бері жөндеу көрмеген. Аудан әкімінің айтуына қарағанда қаржы жоқ деп кейінге шегерле беретін көрінеді. 7 маусым күні сағат 21:45-те көпірдің өзі көріп тұрғандарыңыздай ортасы түсті. Ол түскен себебі мынау Бадан өзенінің астындағы судың ағысы осы көктем айда жаңбыр көп болуына байланысты таудан кейін судан көп болып аққан және де астындағы топырақ үйіндісінің астын шайып кетуіне байланысты осы жағдайға келіп тұр. Көпір опырылғалы арғы беттегі ағайымен араласу қиынға соқты дейді жергілікті халық. Уақытша көпір алыс, бірақ амалсыз айналып өтіп жатыр. Көпір туралы енді қиын болып жатыр. Кеше мұны Құран оқыттық, келген адамдардың бәрі жаяу жарымы келді, жарымы келе алмай қалды. Қап кетті жарымы енді. Соны өткізіп мұны қайтайын деп жатырмыз енді. Шалып сабатын немерелерімді. Айналма жол ұзақ қой, мына жақтан салған енді. Ол көпшілігі білмейді. Ал қираған көпірді қалпына келтіру жұмыстарына бұл күнде әскери техникалар мен мамандар жұмылдырылған. Төтенше жағдай салдарынан бүгін біздің әскери бөлімге бұйрық келіп түсті. Салмақ көтеру 60 тонна, адам өткеліні 3,5 метр. Бадам өзенінен өтетін Жаңаталап ауылының тұрғындарын біз жеңіл автокөліктерді және жаяу адамдарды қамтамасыз етуге мостарды орнаттық. Әзірге әупірімде уақытша өткел орнатылды, бірақ биылдан қалмай қираған көпірді қалпына келтіруге күш жұмсаймыз деп отыр әкім қаралар. Келесі арғы бетінен бір 30 метр жерден біз қосымша уақытша көпір салу жоспарлап отырмыз. Бүгін жұмыстары басталады. Бұл көпір бойынша қазір қала әкімі шұғыл шешім қабылданады. Ол жерде шешім қазіргі таңда бұл мосты көпірді бұзып қайтадан жаңадан соғу жұмыстары жасалады. Бұл 5000-нан астам тұрғыны бар Жаңаталап ауылының жанайқайы. Биылдан қалмай жаңа көпір берілмесе жұртшылыққа қиынақ. Санат Нұрбай, Еуразия, 1 арнасы.